Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şirahli sadri ve yessirli emri ve ahlu uqdatan min lisani yefkahu kuli. Esselamu aleyküm ve rahmatullahi ve berekatuhu. Hürmetli cemaat. Sizlerge bugün men adam balasına öte kajet Allah'ını jakındatatın kulga. Yani sizge qaray Allah Ta'ala жүгіріп келетін хадистерде айтылғандай сондай бір сөздер бар. Бұл истиғфар деп Алладан кешірім сұрау туралы айтқым келіп отыр. Білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтады: "Егер де құл адам баласы Раббысына бір қадам басатын болса, Алла Тағала оған 10 қадам басады" деген хадисте. Ал құл адам баласы Allah'sına, Rabbisine asığatın bolsa, Allah Tağala oğan qaray jügüret deydi. Bunun barlığı astarlı mağınada aytılğan söz, biraq degenmen siz Allah Tağala qanchalıqta jaqındauğa tırsasız, Allah sizge odan da tezirek jaqınday tüsed. İstiğfar ol mınau älemniñ muhtaj bolğan bir sözi. Bilesiz, Allah Tağala Quranda, qasiyetti Quranda aytat, ne deydi? Tusabbihu lahu as-samawati was-sab'u wal-ardu wa man fihinna. Mau aspan 7 kat aspan men yer jene yerdegi bar nase, aspandagi bukul jaratılış jene aspan men yerdin arasindagi bukul jaratılış iyesi Allah Tağalağa tasbih aytat degen söz ne bar? Ayat bar. Endi osa ayattın jalgasında Allah Tağala aytat: "Walakin la tafqahuna tasbihahum." Biraq sendir aspan men yerdegi жаратылыстардын Алла Тагалага тасбих айтууларын түшүнбөйсүңдөр дейт. Бул алемде кандай жаратылыс ийеси бар? Сиз бен биз билетин. Биз билетин адамдар алеминен бөлөк жындар алеми бар. Кустар, жан жаныбарлар, балыктар, жандыктар микроскоп менен көргөн кезде көрүнөтүн микроорганизмдер алемин билесиздер. Ал бирок Алла Тагаланын ийлигиндеги канчама биз билмейтин алемдер бар. Осылардын баарлыгы Алла Тагаланы zikir etip baytkan kezde tasbih aytat deydi. Kazir jana gana akşam namazını okup geldiñizder. Akşamdan keyin biz Allah'a tasbih aittık. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu akbar. Subhanallah Allah'ını pak dew. Allah pak kimçilikten. Elhamdülillah Allah'a madak bolsun. Allahu akbar, Allah ulu. Osı üç sözdü biz gana emesek aytatın. Kur'an Kerim aytıp atırgan Allah Tağala. Bükül жаратылыс иеси Алла Тағаланы тасбих етеді дейді. Алайда жаратылыстардың ішіндегі ең тасбихті азайтатыны ол адам баласы екен, құрметті жамаат. Бізден де көп тасбих айтатын жаратылыстар бар, оның ішінде періштелер бар, басқа да микроорганизмнің барлығы айтады екен. Біз ең тасбихті азайтатын жаратылыстардың қатарынан саналамыз. Неге? Кейбіреулер тек 5 уақыт намазбен ғана шектеледі. Намаз келіп тұр ма, намаз аяқтанған кезде 33 рет, 99 рет айтып, не істейді? Тәсбихін аяқтайды, басқа уақытта ұмытып жүретіндер бар. Алла біледі кімнің қандай тәсбих айтатынын, бірақ көпшілік жағдайда осылай шектеліп қалғанда. Бірақ біз негізгі тәсбих айтуға мұқтажырақпыз, құрметті жамаат. Неге? Өйткені мынау әлем қазір ұйқыдан тұрасыз, таңертең. Аспаннан жер бетіне не бір бәлекеттер жауады екен. Ал енді жер бетіндегі тәсбих айтқан адамдардың тәсбихінің себебінен аспаннан түскен бәлекеттер ортада түспей тұрып қалады дейді. Демек, мынау әлемді қорғап тұрған Алланың қорғаны бар. Жер бетіндегі истиғфар, тәсбих айтатын құлдардың арқасында, жаратылыстардың арқасында мына әлем аман тұр. Әйтпесе баяғыда бұл әлем жоқ болып кететін еді. Қарап отырсаңыздар. Енді тәсбихтардың ішінде керемет сөзі истиғфар деген бар. Сол туралы айтқым келіп отырмын сіздерге. Истиғфар ол не нәрсе? Алладан кешірім сұрау. Истиғфардың түр-түрі бар. Оған қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде келген, Құран аяттарында келген истиғфардың пайдалары көп. Истиғфар тек қана күнәні кешірген кезде ғана емес, пайдаланбаймыз оны. Басқа да қаншама пайдалары бар. Білесіздер, истиғфар сөзінің пайдасын кімде-кім білетін болса, онда
Әр бір демалған сайын оны әдетке айналдыратын еді деген ғалымдардан қалған сөз бар. Астағфирулла. Ғалымдар истиғфардың хадисте келген 7 түрін айтқан. Оның бірі сізбеміз білетін астағфирулла деген сөз. Астағфирулла. Енді айтады. Истиғфардың пайдаларына келеді. Міне, бірінші кезекте дейді. Истиғфар Алла Тағалаға құлшылық. Оған Құраннан мында аят дәлел бар. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Мен дейді, Пайғамбар саласым айтып отыр. Мен оларға Раббыларынан кешірім сұрандар. Арасында Раббыларын сендердің өте кешірімді деп дейді. Осы аят сіздің күнәңізді кешіреді, егер сіз истиғфарды қолдана білсеңіз өміріңізде. Екінші пайдасы дейді. Не дейді? Истиғфар Алладан кешірім сұрау мал дүниемізбен бала шағаңызды арттырады. Оған Құранда аят бар дәлелде. Не дейді? Алла Тағала: "Ваяджаллакум жанна ва йумдидукум би амвали ва банина". Истиғфар тілеу сендердің мал дүниелеріңді арттырады және бала шағаларыңды арттырады. Одан кейін жәннатқа кірулеріне себеп болады дейді. Сол секілді ғалымдар айтады, истиғфар ол сендерге аспаннан жаңбырдың жауын тездетеді дейді. Оған Құранда тағы бір аят дәлел бар. Не дейді? Алла Тағала: "Уя қауми истағфиру раббакум сумма тубу илейхи". Ей қауымым дейді. Өткен пайғамбарлардан қалған сөз бұл. Ей қауым, Алла Тағаладан кешірім сұраңдар, оған тәубе қылыңдар. Юрсилис самаа алейкум мидрора. Сол себепті Алла Тағала сендердің аспаннан төбелерінен жаңбырды жаудырады. Ваязидукум қуватан иля қуватикум. Одан кейін келесі пайдасын айтады аяттың жалғасында. Сендердің күш қуаттарыңды арттырады дейді. Кейбір мұсылмандар күнә жасаған себепті Алла Тағала оларды әлсіз деп сайды. Әлсіз болып жүресің, оны сен өзің сезесің, басқа жамағатқа да сезіледі ол нәрсе. Күнәнің себебінен. Мынау адам баласының қаптап тұрған рухани қабаты бар, құрметті жамағат, білесіздер. Бізді Алла Тағала жатырдан туылған кезде әр сәбиге қорған пайда қылған Алла Тағала жаратылысында. Кейін балиғат жасына толғаннан кейін адам баласы пендешілікке салынып күнә жасай бастайды. Кейін сізді қоршап тұрған рухани пердеңіз кірлей бастайды. Не себепті? Күнә себепті. Егер сіз уақытыңызда, өз уақытында Алладан кешірім сұрамасаңыз, истиғфар тілемесеңіз, ана рухани қабатыңыз кірлей бастайды. Кір басып баттаса бастаған кезде сіз мына өмірдегі мақсатыңызды ұмыта бастайсыз. Ұмытқаннан кейін сіз күнәға белшеден батасыз, жолыңыз жабылады. Дұға тілейсіз, тілеген дұғаңыз сыртқа шықпайды. Дұға тілеген жағдайда қабыл болған, Алла сізге қабыл қылған жағдайдың өзінде сырттан келген береке ішке кіре алмай тұрады. Неге? Сіз рухани қабатыңызда күнәнің себебіне кірлетіп бастағансыз да. Ал енді истиғфар, Алладан кешірім сұрау осы рухани қабатты тазалай бастайды деген, құрметті жамағат. Мау, рухани қабат басында прозрачный болады, сіздерге түсінікті болсын айтайын. Оны сіз күнә себепті кіретіп тастайсыз. Ал истиғфар оған фильтрация жасайды, аша бастайды. Сол кезде сіздің дасыған дұғаңыз сыртқа шығады, сырттан келген береке ішке кіреді. Кейбір адамдар бар, дұға жасайды, дұғасы қабыл болмай жатады. Неге деп ойлайсыз ғой? Өйткені сіздің Алла Тағала дұғаңыздың қабыл болуын жіберіп қойған. Бірақ сіз күнәңіздің себебіңізден мынау сырттан келетін дұғаның жауабы кіре алмай тұрады да ішке. Неге сіз? Өйткені истиғфар тілемегенсіз. Астағфирулла деген сөзді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам күніне 70 рет, 100 рет айтқан. Бір хадистерде айтылады. 70 рет, 100 рет. Ал Алла елшісі күнә істеген ба? Жоқ. Күнәдан пәк етті ол кісі. Неге жасаған деп ойлайсыздар ғой? Білесіздер, Айша анамыздан келген хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Алла елшісіне айтады ғой: "Ей Алла елшісі, неге сен күні бойы, түні бойы көзің іскенше жылайсың, аяғың іскенше намаза тұрасың?" деген кезде, "Мен шүкіршіл құлдардың қатарынан болайын да" дейді. "Шүкір ететін құлдардың қатарынан емеспін бе?" деп айтқан екен. Сол секілді Алла елшісі күніне 70 рет Алладан кешірім сұраған неге деп ойлайсыз? Ол шүкіршіл құл болу үшін. Екінші себебі бар, ғалымдар айтады. Хикметі бар, даналығы бар. Алла елшісін білесіздер, мұғжизасы болған. Ол кісі болашақты білген,
өткен шақты да білген. Сол заманда сахабалардың бір соғыстардың көбісіне қатысты Алла елшісі. Бірақ кейбір соғыстарға қатыспаған уақыттарда қай соғыста қандай сахабаны өліп шахид болып жатқанын біліп отыратын. Орында отырып, ол кісі мұғжизасы болды, болашақты біліп отырды. Немесе сол дәл сол осы шақты біліп отырды. Сол секілді өзінен кейін келетін үмбеттің жағдайын түсінді ол кісі. Бізді Алла елшісінің үмбеті иншалла біз біздің жағдайымызды ол кісі болашақтан болжады да кейінгі келетін үмбетін біздердің күнәға белшеден батып дүниенің соңынан қуатымызды білді де жоқ дегенде күнделікті 70-100 рет истиғфар астағфирулла сөзін айтуды өзі әдет қайналдырып кетті да Алла елшісі. Өйткені ол сезді да бізді күнәға бататынымызды. Көрдіңіз бе? Алла елшісі тіпті астағфирулла сөзін намазға да байлап кеткен. Өйткені біз намазға екі жаққа сәлем бергеннен кейін астағфирулла, астағфирулла, астағфирулла дейміз. Одан кейін алақан жайып дұғамызды жасаймыз. Неге? Өйткені сіз намаздың ішінде де кемшілік жасаймыз. Ойлаңызшы. Сондықтан құрметті жамағат, Алла елшісінен жанашыр бізге адам болмаған. Астағфирулла сөзінің пайдасын білетін болсаңыздар сіз, оны өмірге әдетке айналдырасыздар. Білесіздер, сол заманда бір Ахмад ибн Хамбал деген ғалым болды. Біз Абу Ханифа мазхабының негізін қалаған имам Абу Ханифаның мазхабының негізгі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сүннетін негізгі түсіндіріп кеткен Абу Ханифаның жолын ұстанып жүрген болсаңық, сол Хамбали мазхабының негізін қалаған Ахмад ибн Хамбал бір күні сапарға шығады. Сондай бір оқиға болады. Ол кісі бір күні сапар барысында енді Алла елшісінің хадисін зерттейді ол кісі. Әлем түпкір-түпкірін аралап мешітке кіреді, мешітте намаз оқып атады. Өзі намазын оқып алғаннан кейін кеш батады. Мешіттің охранигі, жаңағы күзетшісі айтады: "Мешіттің есігін жабамыз, шығыңыз" дейді. Жақсы деп есік алдына шығады. Есік алдына шығып отырған кезде күзетшісі келеді де: "Бұл жерде отыруға болмайды, ары қарай барыңыз" дейді. Сол кезде жолдың ар жағына жылжып баратқан кезде жолдың ар жағында мешіттің қарама-қарсысында бір кісі байқап қалады. Ахмад ибн Хамбалды. Не дейді? "Келіңіз үйге, мен сізді қонақ қылайын" дейді. Үйге шақырып алады. Сөйтсе ол кісі наубайханашы екен дейді. Наубайханашы қонағын күтіп, асын беріп, қонақжайлық танытады. Сөйтіп барып, қонақты орнына жайғастырғаннан кейін наубайханашы ісіне кіріседі. Нан илейді, нанға су құяды, қамыр қылады, отқа салады, оны пісіреді. Сол кісі дейді, әрбір істеген іс-әрекетінде астағфирулла деген сөз айтады дейді. Нанға су құйса да астағфирулла, илесе де астағфирулла, пешке салса да астағфирулла, алса да астағфирулла дейді. Әр бір іс-әрекет сайын астағфирулла айтады. Ал үйіне келіп жатқан ғалым, үлкен ғалым да, ол кісі таңғалған екен. "Ей пәленше, осы астағфирулла сөзін сен істеп жүргеніне біраз болған секілді айтып жүргеніне, осының бір пайдасын көріп жүрсің ба" деген екен. Сонда наубайханашы дейді: "Аллаға шүкір, астағфирулла сөзін қашаннан бастап әдетке айналдырдым, сол уақытынан бастап Алла тағала бүкіл дұғаларымды қабыл етті" деді. Бүкіл, бірақ тек бірақ қана дұғамды қабыл еткен жоқ. Ол қандай дұға деп сұрайды ғой ғалым іле шала. Сонда не дейді? Мына көрші мемлекетте сондай бір үлкен ғалым бар еді, ғұлама. Ахмад деген ғалым. Сол кісіні көргім келіп жүреді дейді. Ал бірақ үйіне келіп отқан ғалым сол да. Алла тағаладан мына Ахмад ибн Хамбалдың көзіне жас бұрқ ете қалады да: "Я Раббым Алла тағала, не деген құдіретті едің. Мына бір әлсіз құлымның дұғасын қабыл ету үшін мені мешіттен шығарып жіберіп үйіне әкеп қойдың ғой" депті да. "Сенің іздеп жүрген Хамбал, Ахмад ибн Хамбал мен боламын" міне деген екен да. Міне осы оқиға астағфирулла сөзін айтудың, құрметті жамағат, өте үлкен пайдасын көрсетті бізге. Жаңа айтып отырмын ғой, белшеден батқан күнәлардың барлығын астағфирулла шайып кетеді, фильтрация жасайды. Мынау күнәға батқан сайын сіздің мынау көзіңіз көрмей қалады жан жақты. Көзіңіз бір күн жабылып қалады. Ал астағфирулла сөз өмірге тереңірек, кеңінен қарауға сізге жол ашады. Өйткені кейбір адамдар жүре береді, таңертең кешке шейін істейтін шаруасы бір ақ шаруа. Бала шағаны бағады, әйтеуір істеп келеді, таңнан үйге жұмысқа шығады, қайтып келеді, жұмысқа шығады, қайтып келеді. Басқа дамып жатқан ештеңкесі жоқ. Өзі не істеп жүргенін білмейтін адамдар бар бұл өмірде. Соның барлық ненің себебінен күнәға белшеден бастып астағфирулла сөзін айтпағанның кесірінен.
Астагфирулла сөзүн Алла Тагала Куран Каримде айтат. Ва ма кана Аллаху лиуазибахум ва анта фихим ва ма кана Аллаху муазибахум ва хум йастагфирун деген Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга аят түшүргөн. Эй Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Эгерде алар ар кашан Алладан кеширим сурап туратын болса, аларды Алла азаптамайт да жана алардын арасында сен жүргөн кезде Алла аларды азаптамайт деген бир аяттын ичинде эки сөздү келтирет Алла Тагала. Биринчиси, алар өздөрү кеширим сураса, Алла азаптамайт аларды. Жана сен жүргөн кезде Алла аларды азаптамайт. Осы аят түшөт, билесиздер. Мусулмандардын дүйнөнү эми Алла келсе дүйнөнө өтөт. Мусулмандарды Абу Бакр башкарат. Одан кийинки заманда Умар келет. Умардын мусулмандарды башкарган убактында Хазрет Умар айткан экен. Алла Тагала биздин арамыздан Алла елчисин алып кетти дейт да. Алла елчисин алып кетти дейт. Алла Тагала Куран Каримде айткан жанагы аятта айтат да. Демек Алланын бизге азап жакындат дейт да. Алла елчиси арамыздан кетти, Алланын бизге азабы жакындаган секилди. Алайда сендер кеширим тилеуде жалгастыратын болсаң, Алланын азабы бизден алыста деп айткан экен да. Сондуктан курметтүү баарлар, биз кашан астагфирулла айтып турабыз, Алланын бизден азабы алыста турат. Алыста кала береди. Көрдүңүз бе? Сондуктан ал истигфарды тек гана намазда эмес, пробкада турган кезде, э? Турсуз бостон боска турсун, не истеп турсун мисалы? Астагфирулла айтып тур. Машинага жана сигнал берип, сабырлык танытпай жанагы неше түрлү аракет жасайбыз, орусуу мен деген секилди. Сол кезде окуу. Мешитке баратканда кайтып кайтканда окуу. Бос колун босап калды ма? Окуу. Өйткени астагфирулла сөзүн галымдар айткан. Бир галым айтып кеткен экен, эсинде калмады, бир галым нейди? Адамдарга таң калам дейт да. Алла Тагала аларга сондай бир нигмет берип койду, алар аны пайдаланбай жүр дейт. Астагфирулла сөзүн айтып атыр да. Истигфар сөзүн Алла Тагала аларга нигмет кылып берди. Неге алар одан пайдаланбайт дейт? Алла Тагала астагфирулла сөзү аркылуу талай маселени чечип тастайт экен курметтүү жамаат. Жана айтып атырбыз го, аспандан жамбыр жоодурат деп атырбыз. Мисалы тасаттык, карапайым тасаттыкты айтайык. Кешеде Бас Казакстанда көп жерлерде кургакчылык болду да. Сол убакыттарда Алла Тагалага курбандык чалып, адамдар кечирим сурады. Сол себептен Алла Тагаладан жамбыр жоодурду. Көрдүңүз бе? Онун баарлыгы мынау арамызда жүргөн канчама күнөкөр болсо да, бирок жамагат болуп жасаган дуганы Алла Тагала кабыл этет. Көрдүңүз бе? Өйткени жамагат менен жасаган дуга өтө асирлирик болот. Сол себепти курметтүү жамаат сиздерге айтарым, осындай отурустарга мечиттеги вааз насихаттардан калмаңыздар. Өйткени мынау астагфирулла деген сөздү көбүрөөк адам аукумы үлкен болсо айтатын адамдардын ошол жерден нур көбөйө баштайт. Неге жамагат намазынын савабы 27 эсе? Өйткени сиз жеке үйдө окуган намазыңыздын нуру радиусу ошондой гана болот да. А жамагат менен окуган намазынын радиусу шембери, нурдун шембери үлкөйө түшөт да. Башка адамдын нуру сизге асир эте баштайт. Сиздин боюңуздагы жын шайтанды бале желет, тил көз, сыйкыр баарлыгын жок кылып жиберет. А нурдан былай айткан кезде боюңуздагы бүкүл жамандыктын баарын шашып жиберет да. Сондуктан жамагат намазынын Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте артыкчылыгын, абзалдыгын айткан да. Мине көрдүңүз бе? Истигфар сөзүн бул сөздү жандиктердин өзү айтат жана айтканыбыздай. Бирок эң аз айтатын биз курметтүү жамаат. Сондуктан көбөйтөйк. Истигфарды көп айтайык. Намаз менен 5 убакыт намаз менен гана шектелмеңиздер курметтүү жамаат. Кез келген жерде айтайык. Бунун пайдасын ғалымдар, уламалар өзүнүн өмүрүнөн осылайша келтирип атыр да, маселен. Сол секилде бул жанагы убакыттары бар айтатын убакыттары. Ғалымдар келтирген убакыттары бар. Маселен, кандай убакытта айтуу миндеттүү дейт истигфарды. Ол күнөн истеген кезде айтуу миндеттүү. Күнө истейсиң ба, бирден айтып таста. Өйткени сен сол убакытта жан алкыңга келип, Кудайдын кузуруна аттанып кетүү мүмкүн. Күнө жасаган убакытта да. Алла Ер саласам айтат: "Атбиъ ас-сайиатал хасаната тамхуха." Бир күнө истейтин болсам, Илешала сол күнөнүн изин жууп шаятын бир жакшылык исте дейт. Алла Ерсинин хадиси ол. Өйткени ыйыктагы периштелер сен бир жамандык жасайтын болсаң, жазбай тура турат экен. Бир жакшылык жасасаң, анау жамандыкты өшүрүп тастап жакшылык жазып коёт экен. Ал сен бир жакшылык жасасаң,
жақсылық жазатын періште бірден жазып қояды екен да. Ойланшы, Алла Тағаланың осы жерден құлына қандай мейірім жасап жатыр. Мүмкіншілік беріп жатыр саған. Істеп күнә жасайсың, бірден жақсылық жаса. Алла елшісі оны сізге өсиет қып қалдырып кетті. Хадистерде құрметті жамаат. Сондықтан күнә жасаған кезде істиғфар ету уәжіп. Тағы да айтады, намаздан кейін 3 рет істиғфар айту Алла елшісінің қалған сүннеті. Одан кейін қажылық уақытында да астағфирулла айту ол сүннет. Одан бөлек сәресі уақытында істиғфар айту мустахаб болып есептеледі. Сәресі тек қана ораза кезінде деген мәселе емес бұл. Сәресі деп айтқанымыз таң жақындап қалған кезде уақыт айтады. Неге? Өйткені Алла Тағала мына 24 сағат болған болса, түннің 3-ші бөлігінде құлларға жақындай түседі екен. Бұл мәселе аспаннан түсу емес мәселе. Хадистерде айтылады, құлға жақындайды деп. Оның километраж немесе метр есептеу мәселесі емес. Неге ол уақытта десеңіздер, бүкіл адамзат ұйықтап жатқан кезде ішінен таңдаулы құлдары тұрады да, Құдайға маңдайын сәждеге тигізген кезде сен құлдардың ішіндегі избірінен құл болып есептелесің де Алланың құзырында. Сол ұйқыңды жеңіп, мынау көрпені көтергенің үшін сенің дәрет алғаның үшін Алланың құзырында таңдаулы избірінен құлдардың қатарына кіргендіктен Алла Тағала сенің құлың дұғаңды қабылдайды деді. Сондықтан сухр уақытында таң жақындап қалған уақыттарда түнде 3-ке бөлетін болсақ түн қашан басталады? Түн құптаннан басталады. Құптан мен таңның арасын 3-ке бөлесің. Сол 3-ші бөлігінде тұрып ол уақытта не бар? Тахаджуд намазы бар. Сол уақытта Алла Тағала дұғаңды міндетті түрде қабыл етеді екен. Осы уақытта истиғфар тілесең, міндетті түрде Алла Тағала сенің бүкіл күнәңді кешіріп жібереді. Өйткені ол уақытта дұғаның қабыл болу ықтималдылығы өте жоғары. Мәселен, қарапайым уақыттарда айтамыз, аза мен қаматтың арасында дұғалар тілеу қабыл, сәждеде жатқан кезде дұға тілесең қабыл, ананың баласына дұға тілесең қабыл, намаздан кейін дұға қабыл, садақа беріп жатқаннан дұға қабыл. Бірақ осының ішіндегі барлығы қабыл болу ықтималдылығы 100% уақыт сухр уақыты. Тахаджудтың уақыты. Истиғфар тілесеңіз Алла Тағала сізді міндетті түрде кешіріп жібереді. Одан кейін сіз не істейсіз? Рухани пердеңіз аппақ болады да, дұғаңыз қабыл болу береді да. Береке кіре береді. Сол секілді айтады ғалымдар, қай уақытта жасау мұстахаб дейді? Міне, жаңа айтып отырмыз ғой. Муттақин тақвалардың тақвалық жасап, Алладан қорқып, көзден жас шығып, Алладан кешірім жасаған кезде тозы не дейді? Истиғфар қабыл болады дейді. Алладан кешірім сұрау. Сондықтан міне ғалымдар бірнеше жерлерде келтірген истиғфардың пайдасын, құрметті жамағат. Әрине, бұны біз айта берсек көп, дегенмен мынау адам баласы естіген нәрсесіне амал етпесе, таңертең кешке шейін уағыз айтуға болады. Уағыз деген бір бөлек, білім деген бір бөлек, құрметті жамағат. Сіздерді мешітте отқан дәрістерге шақырамын. Неге десеңіз, уағыз уақытша. Мәселен, сіз 5 уақыт намазға келіп жүретін шығарсыз, бірақ жұма намазға келетін адамдардың уағызы бір аптаға дейін әсері да. Өйткені сіз қазір машинеңізге бензин құясыз да, полный бак құятын болсаңыз, машинеңіздегі полный бак бензин Қазақстанның қай жерінде жетеді мәселен? Бір жерге келіп тоқтайсыз да сіз. Қайтадан заправка жасау керек болады. Сол секілді сіздің айт тыңдалған уағызыңыз да уақытша болуы мүмкін. Егер білім болмаса. Ал білім деген білім формула. Білім сіздің миыңызға былай тасқа қашалып жазған жазу секілді мида қалып қалады білім деген сол. Неге? Білім аласың, дәрістерге қатысасың, оны сен миға тоқисың да формула алып қалады сенде. Кейін алдында шыққан тығырыққа тірелген кезде ситуациядан любой уақытта сіз миыңыздағы жинаған біліммен құтылып кете бересіз. Шығасыз да тығырыққа тірелген кезде алған біліміңіз себепті содан шыға бересіз. Ал уағыз ол әсерлену уақытша нәрсе. Сонда сіздерге құрметті жамаат білім алуға шақырам. Әрине барлығымыздың бала шағы бар, таң кешке шейін жүреміз дейміз ғой, ақсылтау барлығы. Уақытын өзіңізге уақыт арнамасаңыз, сізге басқа ешкім жанашмайды. Иә? Алла Тағала сізге уақытын қадірін беріп жатыр. Қадірін біл деп жатыр. Осы жерден жастар отыр, ағаларымыз отыр ғой. Бірақ білім алу әрбір мұсылманға парыз. Өйткені сен Құдайдың алдында жауап бересің не нәрсеге?
уақытымды жоғалтқаным үшін. Жастарға көбінесе айтады, Алланың алдына алған кезде махшар алаңында не дейді? Адам баласы төрт нәрседен сұралмайынша қадамы алға баспайды деген хадистерде. Соның бірі жастық шақтың қалай өткізгін. Өткіздіңсе сол нәрседен сұралмайынша Алланың алдында қадамын алға жылжымайды. Көп нәрседен сұраласың бұл уақытта. Махшар алаңына жиналған кезде Алла Тағала хадистерде келеді. Сендердің Раббыларын, сахабаларға айтқан сөзі пайғамбар алейхиссалам. Сендердің Раббыларын махшар алаңында қиямет күні сендердің әрқайсысымен жеке-жеке сөйлеседі дейді. Жеке-жеке сөйлеседі дегенін қалай түсінесің? Мәселен, осы жерде отырғандардың бір ұжымда жұмыс істейтін шығарсыздар. Сіздің басшыңыз бар шығар. Басшына хатшысы бар шығар. Хатшы келіп айтса, ұжымның ішінде сіздің кабинетіңіз келеді де, ей, Нұреке, басеке сізді шақырып жатыр, жеке сөйлесін деп жатыр десе. Бір түрлі оқып қаласың ғой, не бүлдіріп қойдым мен? Не оқып қалды екен деп, уайымдай бастайсың да сен, жеке сөйлесін деп жатыр деген кезде. Ал бұл жерде қиямет күні әлемдердің Раббысы Алла Тағала сізбен жеке сөйлеседі дейді. Хадисте келеді, адам баласы оң жағына қарайды, ешкім жоқ, сол жағына қарайды, ешкім жоқ, алдына қараса ар жағында тұзақтың шұңқырынан басқа ешнәрсе көрінбейді дейді. Сонда Раббыммен жеке қалып сөйлесесің деген хадисте келеді. Сондықтан, құрметті жамағат, сіз бұл уақыттың қадірін сұраласыз, әр нәрседен сұраласыз. Көрдіңіз бе? Уақытыңды тиімді өткізудің ең жеңіл жолын айтайын сізге. Бүгінгі тақырыпты негізгі болып отқан истиғфар, өйткені ол тілді ғана қозғалтасың да сен. Алла Тағала сенен көп нәрсе сұрап тұрған жоқ, жұмыс істе деп жатқан жоқ. Истиғфар айтшы, құлым, кешіремін деп жатыр да. Астағфируллах. Көрдіңіз бе? Алла Тағала бізге көп мүмкіншілік беріп қойған. Алла Тағала аса қамқор, ерекше мейірімді. Сен жаңағындай көшеде өтіп баратқан бір мұқтажға тыйым беріп қамқорлығын алуы мүмкін да сен. Немесе сен қалталы адамсың, бір адамға үй сатып беруі мүмкін, қамқорлық жасауы мүмкін. Бірақ Алла Тағала Ар-Рахман аса қамқор. Сен қамқор болсаң, Алла Тағала аса қамқор. Шексіз қамқор. Сол секілді сен мейірімді болуы мүмкін. Ананың баласына жаңағындай сүт беруі, мейірім ашылуы жай ғана мейірім адаммен арасында. Ал Алла Тағала Ар-Рахим ерекше мейірімді. Алан, ойлансыз. Мәселен, күнә істеп жатсың да сен, күнә істеп жатсың да, бірақ кейбір күнәнің жазасын беріп жатыр Алла Тағала, кейбір күнәні байытқан кезде көз жұмып жатыр. Сені азаптап жатқан жоқ. Егер Алла Тағала дегенде, мынау біздің денемізді Алла Тағала идеально жаратып қойғанда, мынау мұрнымызды, көзімізді, аузымызды, мұрынға барып жаңағы тамағыңды ескейсінде ауызға саласың. Осы жерде дегенде Алла Тағала мойнымызға желкеден бір балға жаратып қойса дегенде, әр күнә істеген сайын басынан ұрып отыратын. Қалай болар еді деймін да? Бірақ олай істеген жоқ Алла Тағала. Сен күнә істейсің бе? Күтеді сені тәубеге келгенді. Бастысы жан алқыңға келген кезде тәубе етпесең болды. Перғауын секілді. Қызыл теңіздің астына баратқан кезде сәжде қылды. Алла қабыл еткен жоқ. Неге? Өйткені жан алқыңға келген кезде тәубе етті ол. Сол секілді сіз айтқанымдай күнә істейсіз бе? Бірден астағфирулла айтыңыз. Өйткені кез келген сәтте жан шығып кетуі мүмкін. Неге айтамыз біз? Намаз оққан кезде соңғы намаз сияқты оқы дейді. Өйткені сен соңғы, действительно соңғы намазым болуы мүмкін. Қазір ақшам намазын оқып шықтың, қақып кетеді машинамыз. Немесе жан алып кетеді Алла Тағала. Сондықтан намаз оқып тұрған кезде шын ықыласпен, хушухпен оқы да. Әр намазыңды. Құрметті жамаат. Сондықтан сіздерге айтарым, осындай отырыстардан, білімді жиналыстардан қалмаңыздар. Ол білім, ол нұр. Алла Тағала бізді білім арқылы қараңғылықтан нұрға жетелейді, құрметті жамағат. Біз адасып жүрген жерімізден Алла Тағала ұстап алып келді де, осы дін жолынан салып қойды. Аллаға шүкір деймін де. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям да аят түседі. Духа сүресінде Алла Тағала айтады: "Ей Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям, адасып жүрген жерінен Алла Тағала сені алып тура жолға салмады ма?" дейді. Жетім жүрген жерінен Алла Тағала сені келіп қамқорлығына алмады ма деп Алла елшісіне осы хадис аятты түсіріп шүкір етуін талап етеді да. Сол секілді бізді адасып жүрген жерімізден Алла Тағала осы дін жолына салып отқаннан кейін осының қадірін біліп сіздің орныңызға Алла Тағала басқа адамды алып келмей тұрған кезде осы қадірін біліп, намаздың қадірін біліп, мұсылман екенінің қадірін біліп
Biz odan sayın Allah Tağala hoşluğumuzda arttıra tüsümüz kerek hürmet jamaat. Sonuçta sizlerge vaqt bölüp osılay bas qosıp tındağandarınızğa Allah Tağala razı bolsın. Biz tek qana özimiz tındawğa qana mindettemizbiz, üydegi bala şağamızğa jetkizuge mindettimiz. Joq degende osın içindegi bir sözdi aytatın bolsan, moynundan jawapkerlik tüsüresin. Ütkeni qiyametke bargan kezde Allah Tağalanın aldında senin joldasın bawırın jelkeninden ustaydı. Nege aytpadın deydi. Al sen bilip turgan närseni de aytpaytın bolsan, onda ottan bolgan şınjırl men şınjırlanat deydi da tili. Hadislerde keledi. Aytu kerek, jetkizu kerek. Birüler bar kol siltey salat. Emno adam bolmaydı. Ayt tolku joq bolgan. Şarşadım aytıp. Joq olay emes, hürmet jamaat. Ayta ber. Paygamberlardın özü solay. Aytudan şarşamagan. Tipti anau ölüm haline jeter kezde de duğa tiletin bolgan deydi da. Allah elişse barlığımızga ülgü go, hürmet jamaat. Sonuçtan sizlerden barınça dinde jetkizuge şakıramız. Ütkeni sizler men bizler İsa paygambardın, Musa paygambardın, İbrahim paygambardın, başka da köp degen Nuh paygambar sekilde paygambarlardın kavmını araan kezde Allah Tağala paygambarımız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümbetin, yani bizlerdi Kur'an Kerim'de Allah Tağala maqtap ketken. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Sendir adamzat üçün çıkarılgan en jaqsı ümbet boldunlar. Ta'muruna bil ma'ruf, jaqsılıqqa çaqırasıñdar. Ve tanhauna anil munkar, jamandıktan tiyasıñdar. Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem osı ayatta kuattaytın bir hadis keltirdi. Sendirdin birevlerin jamandık köretin bolsa kol men tiysin, kol men tiy almay ma? Söz men tiysin, til men tiysin. At til men de ayta almaysın ba? Dätin jetpeydi birevler meselen. Kol men tiy almaydı birevler sotalıp keten birevdin balası ne bar dep diyu mümkün go meselen. Til men de tiy almaysın ba? Onda jay gana ötip ketpe. Жүрекпен жек көр дейді да, Алла ерсі алсам хадисінде. Мәселен, сен көшеде кетіп жатқанда паркта ма, немір, әр жерде қоғамдық орында ма, достарының арасында бір ішіп отқан көрдің бе, басқа да тірліктерді көрдің бе, айт, қолмен тий, болмаса жүрекпен жек көр. Яғни күліп, олармен бірге күліп, ойнап кетпе сен. Жек көріп кет, жүрегіңмен Алла Тағаланы дұға тілек, тілеп кет сен олар үшін. Я Раббым, осы іс-әрекетке олардың тыйылуына бір жәрдемші етші деген сияқты дұғаларын тілеп кет. Сондықтан сен Алла Тағаланың елшісі, Алла елшісінің хадисіне амал еткен боласың. Уақыт бөліп тыңдағаныңызға рахмет, Алла разы болсын иншалла.